Өткен жылы Қызылорда облысы тұрғын үй салу көрсеткіші бойынша өңірлер арасында 3-ші орынға тұрақтады. Жыл көлемінде 4108 пәтерлік 300 тұрғын үй салынған. Жалпы жыл көлемінде құрылыс жұмыстарына бас аяғы 183 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалған, оның ішінде 2400-ге жуық пәтер табысталып, 11 мың тұрғынның баспана мәселесі шешілді. Бұл жұмыстар биыл да жалғасын таппақ, әзірге республикалық бюджеттен 296 пәтер салуға 3 миллиард 300 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Дегенмен құрылыс қозғалысы мұнымен тоқтап қалмайды. Басқарма басшысының айтуынша, жыл көлемінде мыңға жуық пәтер түрлі қаржы көздері арқылы тұрғындарға табысталмақ. Олардың көбі арендалық негіздегі үйлер, яғни баспанаға қол жеткізген азаматтар коммуналдық төлемдерін ғана төлеп отырады. Брифинг барысында өткен жылы ел игілігіне берілген әлеуметтік нысандар да сөз болды. Өткен жылы облыс бойынша 177 нысанның құрылысын жүргіздік. Оған мемлекеттік бюджеттен 87,1 миллиард теңге бөлінді. Жақын арада үлкен 1000 орындық театрымыз, өнер орталығын біз осы айдың аяғына дейін аяқтаймыз. Облыс бойынша біз 1302 пәтерді салып сатып алдық. Аудандарда 429 пәтер және қаланың ішінде 873 пәтерді салып сатып алдық.